Бәріне сәлем, бұл Мейірбек арнасы. Бүгінгі видеомызда, достар, өте керемет Крипер найзаға обзорда жасайтын боламыз. Бұл тоже керемет жақсы мод. Тек қана найзаның, яғни трезубецтің текстурын криперге ауыстырған. Иә, мынаны қараңдаршы, өте қызық көрінеді, ема криперді арқасынан мойнынан жұлып ұстап алған сияқты. Иә, давайте, достар, дәл қазірден бастап лайктарыңды басыңдар, арнаға жазылыңдар, әлі де жазылмаған болсаңыздар, ал мен видеомды бастаймын. Достар, дәл қазір сендер сұрап жатқан боларсыңдар, бұл не жұмыс атқарады десеңдер. Короче, бұны бүйтіп атасыңдар и жарып жібереді, көрдіңдер ме? Мә, просто маған ұнайды бұл да бір қызықты мод сияқты, иә. Өте керемет бұл да, иә. Мынаны қараңдар, бүйтіп атасыңдар, барады, жарады. О, атасыңдар, барады, жарады деп күшті айттым ғой. Иә, топ мод қой бұл да. Маған қызық болып қалды бұл да. Ей, так, мынаны қараңдар, бүйтіп қойдың алдына атасыңдар. Ей, бірақ айтпақшы, достар, бұны үстіне атсаңдар модтың онша ондай қатты жұмыс атқармайды, жарылмайды, яғни. Егер қасына атсаңдар, пух етіп жарылады да, и жаңағы мобты өлтіреді бірден. Егер мобтың өзіне атсаңдар, жаңағыдай екі трезубец атуға тура келеді, иә. В общем, осындай, иә, жай ғана трезубецті ауыстырған и жарылатын қасиетін жасап қойған. Өте жақсы десем болады бұл да. Бұл мод, достар, сендерге ұнаған шығар. Бұны тағы да құлыншақтатайық, давайте. Өйстіп ұзаққа, самый потолок ұзағын көрейікші. Ұзаққа ататын болсақ, кете береді екен, базар жоқ. Ұзаққа атамыз, и жарылады дегендей, иә. Е, өте керемет. Криперді ұстап аласың да өйстіп. Ема, потолок қой бұл деген. Ал, достар, бүгінгі осы да жетер. Жетер болғанда өзі осы бірақ мод. Осымен видеоны да аяқтаймын да, конечно, өзі қасиеттері де аз болса. Давайте. Осымен видеомды аяқтаймын. Осы видео сендерге ұнаған болса, лайктарыңды баса беріңдер, 100 лайктан асыра беріңдер, иә. Арнаға жазылыңдар, әлі де жазылмаған болсаңыздар. Осымен видеомды аяқтаймын. Сендермен болған мен Мейірбек. Келесі видеоларда жолыққанша аман сау болыңыздар.